Қостанай облысында 4 адамды кене шақты, оның 2-у Амангелді ауданында, қалған 2-у Жангелдің ауданымен Қостанай қаласында тіркелді. Қауіпті жәндікке тап болғандардың 3-у 14 жасқа дейінгі балалар. Оларға дер кезінде медициналық көмек көрсетілді. Күн жылына санитарлық дәрігерлер мен ұлттық сараптама орталығының қызметкерлері кене жинауға шықты. Жәндіктер арнайы зертханада тексеріледі. Оның қорытындысы алдағы 2-3 аптада мәлім болмақ. Кене инфекциясы бойынша Қостанай облысында жағдай қалыпты, дейді мамандар. Дегенмен сақтанғанның артығы жоқ. Последний случай клещевого энцефалита. Кене энцефалиты Қостанай облысында өткен ғасырдың 30-40 жылдары тіркелген. Содан бері жағдай тұрақты деуге болады. Алайда босаңсуға негіз жоқ. Өйткені Ресейдің көршілес кейбір аймақтары әлі күнге дейін осы инфекцияның ошағы саналады. Сондықтан біздің өңірге ауысып келу мүмкіндігін жоққа шығаруға болмайды.